Ассаламу алейкум, қайырлы кеш, құрметті футбол жанкүйерлері. Бүгін сіздердің назарларыңызға Олимпиад футболдан Қазақстан чемпионаты 5-ші тур Жетісу мен Шахтер арасындағы кездесуді ұсынамыз. Бұл Талдықорған қаласы және дәл осы сіздердің назарларыңызда Максим Чаканчи 9-шы нөмірде, 15-ші нөмірде Сотни Масиашвили, 19-шы Абылайхан Жұмабек, 23-ші Асхат Балтабеков, 88-ші нөмірде жақсы шабуыл Абылайхан Жұмабек, пас ортаға кірді, соққы! Суприков Чаканчидің тепкен добын қайтарды. Талдықорғандық жанкүйерлер, иә. Ойыншылар Роман Асранкулов, Рубен Бриджиду және Рамазан Оразов. Осы ойыншылар қақпаға соққы. Сиюкаев тағы да допта тырп еткізбей ұсталып алды. Трансфермаркеттегі бұл ойыншының құны 200 мың евро. Тамаша пас, соққы! Енді тебу керек, ортаға пас және қақпаға кірген жоқ. Ай, қараңыздаршы. Бірінші таймдағы ең қауіпті сәттердің бірі. Ең қауіпті сәт деп айта берсек болатын шығар, құрметті көрермендер. Қалайша доп қақпаға, есеп 0-0. Таблодағы есеп өзгерген жоқ. Әулете асырылған пас, ортаға берілді, соққы! Тағы да сейф Цуприков. Чаканчи алаңда жатыр қазір. Болды. Пенальти. Шахтер қақпасына пенальти белгіленді, құрметті көрермен. Бұл жерде биылғы маусымдағы екінші голын салуы мүмкін. Сонымен Мұжықов, Цуприков қақпаға соққы және гол. Есеп 1-0. Жетісу командасы есепте алға шықты. Төреші қосқан 1 минут өтіп кетіп еді. Вар жүйесіне қараймын деп 2-3 минут қосылып кетті. Бірінші таймға мінекей 40+8 минутта Серікжан Мұжықов. Жетісудың шабуылы, соққы және қақпаға еніп кете жаздады. Онсыз да аяғы дірдектеп Қазақстан кубогын жеңіп алды. Ортаға қарай пас және соққы жасау керек. Суприков қайтарды бұл жолы. Чаканчидің соққысын. Әйтпесе бірге бір қалып кеткен еді. Чаканчиге соққы жасау жалпы ыңғайсыз болды. Айбалаңның маңында оң апталға берілген пас, соққы және бірінші болып Арсен Сиюкаев жетті. Сонымен Денис Тивишов ақырғы ысқырықты шалды. Матч 1-0 есебімен Жетісудың пайдасына аяқталды. 48+3 минутта пенальтиден гол соққан Серікжан Мұжықов. Ал матчтың статистикасына назар аударатын болсақ, қақпаға бағытталған соққылар 12-5,